Төлебе ауданына қарасты Ақбастау ауылында біршама істің шешілуінде бас болып, ел үшін еңбек еткен марқұм Төре Орынбасарұлының бастамасымен кезінде салынған аталар асуы жаяу жолының ашылу салтанаты өтті. Ауыл тұрғындары мен кәсіпкерлердің ауыз біршілігінің арқасында құрылыс жұмыстары аяқталып, бүгінде ел игілігіне беріліп жатқан жаяу жолдың салынғанына ауыл халқы дән риза. Бірнеше жылдан бері жолдың жоқтығынан жазда шаңға көміліп, күзбен көктемде батпаққа баттық деген тұрғындар жаяу жолдың мәселесін айтудан шаршаған. Дегенмен қоғам белсендісінің бастауымен жаяу жолдың құрылыс жұмыстары 2022 жылы бастау алған. Мінекей мынау осы жер, мінекей бұрын мына жерден үлкенде кіші де өтетін. Осы жаңбырларда, қарда аяқтары тайғанап, аяқтары лай болып, жататын жағдайлар болып жатты. Мінекей құлап осы мектепке баратқанда жас кішкентай бүлдіршіндер осы жерде құлап қалып, үстерін лай қылып қайтадан үйіне барып, киімдерін ауыстырып жатқан уақыттарда болды. Мінекей осы Төре ағамыз осы ауылға келіп, бұрын шет мынау басқа аудандарда қызмет жасады. Сол істеген жерлерінде абыройлы еңбектерімен көзге көрініп жатты. Мінекей осы зейнеткерлікке шығып, осы мінекей мынау келген екен, мінекей бәрін көріп, біліп, осы жерге ақылдасып, ағайын туыстарды жинап, осы жерге баспалдақ жасайық деп, мұрындық болып, осы мінекей бас болып, осыны бастап, асарлатып, осы баспалдақта аталар асуын жасалды. Мінекей мынау Төре ағамыздың еткен еңбектері көп. Мінекей мынау енді өзі мынау біткен ісіне өзі көрмеді мынау ашылуын. Мінекей жаңағы ағайын туыстар, жаңағы шеттен келгендер бәрі мінекей келіп осы мінекей баспалдақты көріп рахметін айтып жатыр. Игі істің басы қасында болып, жомарт жанның жасаған жұмыстарына куә болған ауыл ақсақалдары көрші ауылға қатынаулары жеңілдей түскеніне риза. Ашылу салтанатын ұйымдастырған ұйымдастырушылар мен асарлатып жұмыстың аяқталуына бір кісідей атсалысқан жандарға алғыстарын жеткізді. Осы жолды салу үшін көп еңбек етті. Анда барып, мында барып, осы екі ауылдың ортасындағы жолды салуға Төренің еңбегі өте көп болды. Үймемі жүріп, жұрттарды ұйымдастырып, асарлатып, осы жолды салып, елдің игілігіне беріп отыр мінекей. Алла разы болсын, еткен еңбегі жана берсін. Бүгін енді соның ашылу рәсімі болды. Осында көпшілік жиналып, осы жерде қазір лентасын қиып, елдің ризашылығын алдық. Алла разы болсын, істеген еңбектері жана берсін. Осы жердің өзінен өте тұғын, мінекей көріп отырсыздар қандай екендерін тастақ. Өзімізде осында мінекей мешітіміз мына жерде болады оның кішкене ғана жер үй. Сонда осы жерге келуге жүруге мүмкіншіліктер болмайды тұғын. Күндіз түні сол жан тәрәуір намазына келген кезде түнде осы жерден құлап, дымалап, сүйіп жүретін едік. Мінекей соны көріп жүріп, Төренің еткен еңбегі. Бұл енді Төренің өзі өмірден өтіп кетті. Алла разы болсын. Ал артында қалған мінекей іздері сайрап жатыр. Алла сол жақсылықтары артын бара берсін. Көргенің тек қана жақсылық болсын. Ашылу салтанатында арнайы лента қиылып, ауыл тұрғындары шашуларын шашты. Іс-шараның соңы Төре Орынбасарұлының рухына Құран бағыштаумен жалғасын тапты. Осы бүгінгі өткізілген іс-шара Төре атамызға тікелей байланысты. Өйткені осы жаяу жүру баспалдағы бұл жерде болмаған. Бұрын үлкен мына жерде көріп тұрғандағыдай тас болатын. Қазір осы Төре атамыздың бастауымен осы Ақбастау елді мекенінің ағайын туысқандардың қолдауымен осы жаяу жүру баспалдағы іске асырылып, бүгін міне көріп тұрғандағыңыздай ашылу салтанаты өтіп жатыр. Осыған атамызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Үлкені ол Төре атамыз көп нәрсенің бастамасында алдымызда жүріп, бізге жөн сілтеп, жол көрсетіп жүретін аталарымыздың бірі еді. Өкінішке орай енді бүгін ол атамыз ашылуын сәл кешіктірді.
кешігіп ашылды, үйткені атамыз өмірден өткеннен кейін шамалы уақыт созылды. Енді Құдай қаласа осы атамыз сияқты әр ауылда үлкен ағалар, көкелеріміз елімізге, жерімізге жаны ашитын үлкен ақсақалдарымыз көп болсын. Барлық Қазақстанымыз көркейе берсін, аман болайық. Бірлігі бекем, ауызбіршілігі жоғары ауыл тұрғындары бұдан кейін де мұндай ел игілігі үшін жасалынатын жұмыстар өз жалғасын табатындығын айтып, мәз мейрам болып үйлеріне тарқасты. Лаура Бақытжанқызы, Рауан Амангелді, арнайы Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.